Номері бірінші дәріс, тақырбы, машиналық оқыту түсінігі және есептер қойылымы. Жоспар, машиналық оқыту түсінігі, екінші есептер қойылымы. Машиналық оқыту түсінігі. Машиналық оқыту – жасанды интеллект әдістерінің классы, олардың сипатының ерекшелігі, есептің тікелей шешімі емес, көптеген ұқсас есептердің шешімдерін қолдану процесінде оқыту болып табылады. Мұндай әдістерді құру үшін математикалық статистика құралдары, сандық әдістер, оңтайландыру әдістері, ықтималдылықтар теориясы, графтар теориясы, сандық формадағы деректермен жұмыс жасаудың әртүрлі техникасы қолданылады. Машиналық оқыту, оқытуға қабілеттілігі бар алгоритмдерді құру әдістерін зерттейтін жасанды интеллекттің кең ауқымды бөлімшесі, ғылыми бөлім саласы. Машиналық оқыту әдістерін қолдану қажеттілігі көптеген күрделі интеллектуалдық есептер үшін, мысалы қолжазба мәтін сөйлеуді және тағы басқа тану. Оларды шешудің айқын алгоритмін әзірлеу өте қиын, немесе тіпті мүмкін емес. Алайда компьютерді осы есептерді шешуге үйретуге болады. Машиналық оқыту терминін алғашқы қолданушылардың бірі 1959 жылы Дойбы ойынның алғашқы өздігінен үйренуші компьютерлік бағдарламасын жасаған Самуэл болды. Ол оқыту ретінде нәтижесінде компьютер өзінде айқын салынбаған мінез құлықты көрсете алатын процесс деп түсінді. Бұл анықтама сынға төзбейді. Өйткені айқын деген сөз нені білдіретіні түсініксіз еді. Нақтылау анықтаманы кейінірек Митчелл берді. Компьютерлік бағдарлама кейбір Т есептерінің классына және P сапа шараларына қатысты Е тәжірибесі негізінде оқытылады деп айтылады. Егер P негізінде өлшенген Т-дағы есептерді шешу сапасы Е тәжірибесін жинақтау арқылы жақсарса, оқыту фазасы алгоритм жұмысының фазасы алдында болуы мүмкін. Мысалы, фотокамерадағы адамдарды анықтау. Бірақ кері жағдай орын алуы мүмкін. Оқыту және қосымша оқыту алгоритмінің өзінің жұмыс істеу процесінде өтуі мүмкін. Мысалы, спам анықтамасы. Қазіргі уақытта машиналық оқыту, компьютерлік көз, сөйлеуді тану, компьютерлік лингвистика және табиғи тілдерді өңдеу, медициналық диагностика, биоинформатика, техникалық диагностика, қаржылық қосымшалар, мәтіндерді іздеу және айдарлау, зияткерлік ойындар, сараптамалық жүйелер және тағы басқа осы сияқты көптеген қосымша салалары бар. Машиналық оқыту дедуктивті және индуктивті оқыту болып ажыратылады. Дедуктивтік оқыту – дедукция шығарылу, ойлау әдісі, оның салдары логикалық қорытынды болып табылады. Онда жеке қорытынды, жалпы қорытындыдан шығарылады. Дедуктивті оқыту – сарапшылардың білімін формалдауды және оларды білім базасы түрінде компьютерге көшіруді көздейді. Дедуктивті оқытудың міндеттері қандайда бір түрде сандандырылған білімге ие. Олардан нақты жағдайға қолданылатын ережені шығару талап етіледі. Дедуктивті оқыту сараптамалық жүйелер саласына жатады және мұнда қарастырылмайды. Индуктивті оқытудың негізгі міндеті эмпирикалық деректер бойынша қандайда бір тәуелділікті қалпына келтіру болып табылады. Индуктивті оқыту немесе прецеденттер бойынша оқыту жеке эмпирикалық деректер бойынша жалпы заңдылықтарды анықтауға негізделген. Эмпирикалық деректер дегеніміз сезім органдары арқылы, атап айтқанда бақылау немесе эксперимент арқылы алынған деректер. Индуктивті оқыту мұғаліммен оқытуға, мұғалімсіз оқытуға, нығайтумен оқытуға, белсенді оқытуға және тағы басқа болып бөлінеді. Сондықтан машиналық оқыту және прецеденттер бойынша оқыту терминдерін синонимдер деп есептеуге болады.
Эмпирикалық деректер негізінде шешім қабылдау, жіктеу, немесе болжау алгоритмдерін автоматты құру. Президент латынның алдындағы деген сөзді білдіреді. Машиналық оқыту математикалық статистиканың оңтайландыру әдістерімен классикалық математикалық пәндердің түйіскен жерінде орналасқан, бірақ есептеу тиімділігі мен қайта оқыту проблемаларымен байланысты өзіндік ерекшелігі бар. Индуктивті оқытудың көптеген әдістері классикалық статистикалық тәсілге балама ретінде әзірленген. Көптеген әдістер ақпаратты алумен және деректерді интеллектуалды талдаумен тығыз байланысты. Машиналық оқытудың теориялық бөлімдері жеке бағытқа, есептеуіш оқыту теориясына біріктірілген. Машиналық оқыту математикалық қан емес, сондай-ақ практикалық инженерлік пән. Таза теория әдетте практикада қолданылатын әдістер мен алгоритмдерге бірден әкелмейді. Оларды жақсы жұмыс істеуге мәжбүр ету үшін теорияда жасалған болжамдардың нақты есептер шарттарына сәйкес еместігін өтейтін қосымша эвристиканы ойлап табуға тура келеді. Машиналық оқытудағы бірде-бір зерттеу әдістің практикалық жұмысқа қабілеттілігін растайтын модельдік немесе нақты деректерде экспериментсіз өтпейді. Есептер қойылымы. Прецеденттер бойынша оқыту есебінің жалпы қойылымы. Көптеген сандар, жағдайлар және көптеген ықтимал жауаптар, пікірлер, реакциялар бар. Жауаптар мен объектілер арасында кейбір тәуелділік бар, бірақ ол белгісіз. Тек қана прецеденттерінің соңғы жиынтығы белгілі. Объект жауап жұбы, мұны оқыту іріктемесі деп атайды. Бұл деректер негізінде айқын емес, тәуелділікті қалпына келтіру, яғни кез келген мүмкін болатын кіріс объект үшін жеткілікті, нақты, жіктемелік жауапты беруге қабілетті алгоритм құру қажет. Бұл тәуелділік аналитикалық түрленуі міндетті емес, және мұнда нейрожелілер эмпирикалық қалыптасатын шешім принципін іске асырады. Бұл ретте маңызды ерекшелігі оқытылатын жүйенің жалпылауға, яғни қолда бар оқыту іріктемесінің шегінен шығатын деректерге барабар пікір айтуға қабілеттілігі болып табылады. Жауаптардың дәлдігін өлшеу үшін сапаның бағалау функционалы енгізіледі. Мұғалім мен оқыту есебінің қойылымы. Мұғалім мен оқыту есебінің қойылымын қарастырайық. X элементтер, сандар немесе салдар, жағдайлар, күрулер деп аталатын қандайда бір жиын. Ал Y элементтері жауаптар немесе пікірлер, белгілер, шығулар деп аталатын жиын болсын. Алтын ала X бойынша Y болжауға мүмкіндік беретін кейбір тәуелділік бар. Атап айтқанда, егер тәуелділік детерминацияланған болса, онда функция бар. Тәуелділікпен тек оқыту іріктемесіндегі объектілерге белгілі. Объект жауап реттелген жұбы прецедент деп аталады. Мұғалім мен оқыту есебі қолда бар оқыту іріктеуі бойынша кіру мен шығу арасындағы тәуелділікті қалпына келтіру, яғни X жаңа сандар бойынша f от X алдын ала жауабын болжайтын F функциясын құру қажет. F функциясы қандайда бір F ықтимал үлгілер жиынынан таңдалады. F-ті табу процесі оқыту, сондай-ақ модельді баптау және келтіру деп аталады. Берілген оқыту іріктеуі бойынша F функцияны құру алгоритмі оқыту алгоритмі деп аталады. Алгоритмдердің кейбір класы оқыту әдісі деп аталады. Кейде алгоритм және әдіс терминдері синонимдер ретінде пайдаланылады. Оқыту алгоритмдері әрине объектілердің өздерімен емес, олардың сипаттамасымен жұмыс істейді. Ең көп таралған белгі сипаттамасы болады. Мұндай тәсілде X объектісі вектор ретінде ұсынылады. Мұнда XJ, Q жиынша жиында жатады. Сонымен X жиыны Q жиыны арқылы мынандай түрде өрнектеледі.
XC компоненті X объектісінің жиынышы белгісі, немесе қасиеті, немесе атрибуты деп аталады. Егер Q жиынышы жиыны мен R жиыны тең болса, онда жиынышы белгі сандық немесе нақты деп аталады. Егер Q жиынышы ақырлы болса, онда жиынышы белгі номиналды немесе санаттағы немесе фактор деп аталады. Егер Q жиынышы 2-ге тең болса, онда белгі бинарлық деп аталады. Егер Q жиынышы ақырлы және реттелген болса, онда белгі реттік деп аталады. X жиыны белгілер кеңістігі деп аталады. Y жауаптың қандай мәндерін қабылдай алатынына байланысты, мұғалімен оқытудың әртүрлі кластарын ажыратады. Егер Y пен тең R-ге болса, онда регрессияны қалпына келтіру есебі туралы айтылады. Шешуші ереже F регрессия деп аталады. Егер Y ақырлы болса, онда жіктеу есебі туралы айтады. Бұл жағдайда шешуші ереже F жіктеуіш деп аталады. Соңғы жағдайда Y-ті өзіне тиесілі X объектісі бар класс номері ретінде түсіндіруге болады. Оқыту міндеттеріне ранжирлеу, болжау және тағы басқа есептер жатады. Мына жерде бекіту сұрақтары көрсетілген, осымен дәрісіміз аяқталды.